Жалғастырам, Жамбыл облысында 2,5 метрлік снаряд табылды. Оны Байзақ ауданының тұрғыны байқа полицияға хабар берген. Құмда аумақтан табылған күдікті зат туралы хабарламадан кейін полицейлер оқиға орнына келіп, авиациялық снарядқа ұқсас затты анықтады. Саперлердің тексерісінен кейін мәлім болғандай, жарылғыш зат 1962 жылы шығарылған, салмағы 500 келі болатын әскери әуе күштеріне тиесілі снаряд жарылмай қалып кеткен болып шықты. Ол кез келген сәтте жарылып, айналасындағы 200 метрдей аумаққа зиян келтіруі мүмкін. Арнайы қызметкерлер жарылғыш затты қауіпсіз полигонға алып кетті. Табылған әскери қару туралы полицияға хабарлаған ер адам марапатқа ұсынылды. Бомбаны одан әрі заласыздандыру үшін арнайы әскери техникаға тиеп полигонға алып кетті. Полицияға қауіпті әскери құрал туралы хабарлаған ер адам марапаттауға ұсынылды.